Биыл сәуір айының соңында Қазақстанның ипотекалық несие нарығының көлемі 880 миллиард теңгеге жетті. Ал мамыр айында банктер 5 жыл бұрынғы рекордты жаңартып 13%-ға артық несие берген. Мұндай мәліметті Ranking.kz сараптамалық порталы келтіріп отыр. Мамандар алдағы уақытта ипотекалық несие нарығының өсуіне нұрлы жер тұрғын үй құрылыс бағдарламасының да үлкен септігі тиетініне сенімді. Қазақстанда коммерциялық банктердің ипотекалық бағдарламаларымен қатар баспана алуға мүмкіндік беретін жинақтау жүйесі де жақсы жолға қойылған. Бұл үшін арнайы банк те құрылды. Мысалы, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ашылғалы бері 150 мыңнан астам отбасы пәтер алған. Соңғы жеті ай көлемінде біздер 21203 қазақстандық жанұяға үй мәселесін жақсарту мақсатында өзіміз септігімізді тигіздік. Бүгінгі таңда тұрғын үй құрылыс жинақ банкі еліміздің ипотекалық нарығындағы көшбасшы болып келеді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі нұрлы жер бағдарламасының қаржылық операторы саналады. Осы бағдарлама бойынша бірінші жарты жылда 195 мың шаршы метр болатын 53 үй пайдалануға берілген. Жыл соңына дейін тағы 160 үйді тапсыру жоспарланып отыр. Нұрлы жер бағдарламасы аясында жылжымайтын мүлікке сұраныс өте көп. Бұл тек қана үлкен қалаларға Алматы, Ақтөбе, Астана қаласында емес, тағы да басқа барлық Ақтөбе, Қостанай үлкен-үлкен қалаларда және кіші қалаларда қарқынды дамып келеді. Нұрлы жер бағдарламасының тағы бір операторы ол Қазақстанның ипотекалық компаниясы. Компания маусым айынан бері ипотекалық несиелерді субсидиялауды бастады. Бағдарлама аясында 8 мыңнан астам борышкердің несиесін жеңілдету көзделген. Банки выдают именно под 15,5. Банктер 15,5%-ден береді. Оның 15,5%-ын Қазақстанның ипотекалық компаниясы, қалған 10%-ын қарыз алушы өзі төлейді. Бірақ бұрын саудаға түспеген үй болуы тиіс. Сонымен қатар Астана мен Алматы қалаларында несиенің көлемі 20, ал өңірлерде 15 миллион теңгеден аспауы керек. 30% алғашқы жарна төлеу қажет. Субсидия 10 жылға беріледі. Бағдарламаға қатысуға 10 банк тілек білдірген. Қазірдің өзінде 3 банк өтініштерді қабылдап жатыр. Осы уақытқа дейін нұрлы жер бағдарламасы арқылы ипотекалық несиелерді субсидиялауға тұрғындар тарапынан құны 1,5 миллиард теңгеден асатын өтініш түсіпті. Оның ішінде 1 миллиард теңгеден астам несие бойынша субсидия төленді. Ұлан Нарынбек, Валентин Лобанов, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.